Тың жобаларды гранттық қаржыландыру мақсатында Шымкентте жас ғалымдардың қатысуымен аймақтық семинар өтті. Жастардың көбі тың идеялар туындағанымен, оны жүзеге асыру барысында түрлі кедергілерге тап болып жатады. Білім және ғылым министрлігі осындай ғылыми дәрежесі бар мамандарды қаржылай демеп, сол жобалардың іске асуына қолдау көрсетіп келеді. Ол үшін ең алдымен келіп түскен ұсыныстардың саны мен сапасын іріктеп, талдаудан өткізеді. Қажет деп тапқан жағдайда арнайы грант бөледі. Сондықтан ғылым жолында ізденемін деген маманға жобалар жасап қана қоймай, министрлік өкілдерін ақпараттандыру шарт. Семинарға еліміздің түкпір-түкпірінен сала мамандары қатысты. Олар ашық микрофон үрдісімен сан түрлі сауалдарына жауап алды. Семинарда осы құжаттарды дайындау, инновациялық ғылыми проекттер бойынша оларды сараптамадан өткізу. Біздің ғалымдар оған дайын емес, қандай жақсы идеялары болса да, қандай жақсы ойлары болса да, оны проект ретінде жөндеп, сол бір жобаға келтіріп, тапсырып, шетелдік сараптамашылардан өту өте қиын соғады. Соған мен ойлаймын, өзінің үлесін қосады ғой деп.